Достар, мына RX-ті өте жақсы баға беріп тұр, 39 мың долларға беріп тұр, 39 300 доллар, енді саудаласуға болады, бесключевой доступ, ешқандай жер ұрылмаған, соғылмаған, қара салонмен, память сиденьясы бар, 2021, сборка Канада, электрический сиденья, 22 мың километр, подогрев, обдув барығы бар, төбесінде осындай әдемі люк бар, полностью кузовты тексеріп шықтық, көліктің жағдайы полный родной краскамен, подогрев бар, бірақ шторка жоқ бұл көлікте. Белый жемчуг цвет. Бұл көлікте мына боковой зеркаласы жоқ, салып береміз, ешқандай проблема жоқ. И мына жерінде кішкене царапина бар, полировать етіп жүруге болады. Қазір Инстаграмға полностью под ключ санап қоямын. Өте жақсы көліктер, баллондарында состояниесі өте жақсы. Қызықтырып жатса, хабарласып, көлікті бронь жасасаңыздар болады. Бұл көлікте де электрический багажник, задний камера, бұда 360 камера жоқ. F Sport емес, простой RX. Канада сборка, өте жақсы сборка. Если қызықтырып жатса, хабарласыңыздар. Достар, Превияға үлгере алмай қалғандар, мына көлікке үлгеріп қалыңыздар. Kia Sedona, 2015 жылғы көлік, полный завод краска, ешқандай жері соғылмаған. Бағасын өте әдемі баға беріп тұр, 27 мың дирхамға беріп тұр. Салон осындай капитанский сиденьямен, арт жағында үлкен тоже орны бар. Бұл көлікте пробег кішкене көптеу, а так кузовтың бәрі завод, кондер бәрі істеп тұр. Міне, арт жағында осындай светтері жанады. Салондары өте тап таза, химчистка жасалмаған. Химчистка жасалса, сразу белгілі болады көлік. GDI мотор, полный завод краскамен, фарлары бәрі өзінің оригинал, ешқандай нәрсесі ауыспаған. Мынаны полировать еткізу керек. Міне, пробег кішкене көптеу, пробег дегенім осы пробег. Артында тоже климат бар. Полностью под ключ санап қоямын, Қазақстанға келуіме қанша болатынын. Өте жақсы көлік. Қызықтырып жатса, хабарласып, көлікті бронь жасасаңыздар болады. Достар, осындай өте әдемі RX бар, 2021 жылғы, сборка Канада, ешқандай ұрылмаған, соғылмаған көлік. Көліктің бағасын 42 500 долларға беріп тұр, 160 мың дирхамнан 155 мың дирхамға беріп тұр. 360 камерасы бар. Канада, 2021, вот вин кодын қалдырам, электрический сиденье, бар болғаны 12 мың километр ғана жүрілген көлік. Подогрев, обдув бар, үлкен осындай панорамасы бар. Көлікті под ключ санап қоямын, қызықтырып жатса, хабарлассаңыздар болады. Көліктің жағдайы өте жақсы, еще проекция бар. F Спорттардың көбінде проекция жоқ, мынада проекция бар. Артында подогрев сиденья и заводской өзінің оригинал шторкасы бар. Көліктің жағдайы өте жақсы. Көлікте бір но, мына жағында контейнерден түсіп жатқанда царапинасы бар, полировать етіп жіберуге болады. Баллондары как новый, титанкасы хром, өте әдемі титанк. Қызықтырып жатса, хабарласыңыздар. Көлікті бронь жасасаңыздар, Каспиге 100 мың теңге аударасыздар. Достар, Превияға үлгере алмай қалғандар, мына көлікке үлгеріп қалыңыздар. Kia Sedona, 2015 жылғы көлік, полный завод краска, ешқандай жері соғылмаған. Бағасын өте әдемі баға беріп тұр, 27 мың дирхамға беріп тұр. Салон осындай капитанский сиденьямен, арт жағында үлкен тоже орны бар. Бұл көлікте пробег кішкене көптеу, а так кузовтың бәрі завод, кондер бәрі істеп тұр. Міне, арт жағында осындай светтері жанады. Салондары өте тап таза, химчистка жасалмаған. Химчистка жасалса, сразу белгілі болады көлік. GDI мотор, полный завод краскамен, фарлары бәрі өзінің оригинал, ешқандай нәрсесі ауыспаған. Мынаны полировать еткізу керек. Міне, пробег кішкене көптеу, пробег дегенім осы пробег. Артында тоже климат бар. Полностью под ключ санап қоямын, Қазақстанға келуіме қанша болатынын. Өте жақсы көлік. Қызықтырып жатса, хабарласып, көлікті бронь жасасаңыздар болады. Достар, осындай әдемі жеті орындық Toyota Previa шығып тұр, 2,4 объеммен, екі жағы электрический есікпен, багажник тоже электрический, 128 мың километр пробегпен. Салон осындай кожаный салон, электрический сиденье, 2017. Барлығы завод, только мына есік пен мына крыло красить етілген, ешқандай шпаклевка жоқ. Міне, 200, міне, осы крыло мен осы есік краска, қалғанының бәрі как завод. Қызықтырып жатса, хабарласыңыздар. Көліктің бағасы 9500 доллар сұрап тұр. Қазақстанға заңды түрде учетқа қойылып кіреді. Міне, барлығы завод, еще бесключевой доступ екі жағында да. Қазақстанға полностью под ключ санап қоямыз. Қызықтырып жатса, хабарласыңыздар. Фарлары бәрі өзінің родной, еще омыватель фар бар, еще екі жағында задний, передний парктрониктары бар. Ал, достар, мынандай Kia Sorento шығып тұр, 2021 жылғы, 2,5 турбо мотормен, өте жақсы состояниеде, бесключевой доступ. Салон осындай өте әдемі ақ салонмен, пробег бар болғаны 29 мың миль. Енді бұл комплектация максимальный комплектация, панорамасы бар, подогрев обдув бар. 2021, пробег бойынша бағасы өте жақсы бағаға беріп тұр, 25 мың долларға беріп тұр. Повреждение осы арт жағынан багажникті ауыстыру керек и бампер ауыстыру керек, и фарын ауыстырып жіберу керек. Бұндайлардың, соғылмаған Соренталар 30-дан жоғары сұрап тұр, 34-35 мың доллар сұрап тұр. Мынаған бар болғаны бір 1500-2000 доллар ремонт кетеді. Капитанский сиденье, арт жағында үшінші қатар туш сиденьесі бар. Салон өте әдемі. Қызықтырып жатса, хабарласыңыздар, полностью под ключ санап қоятын боламыз.